Мыскал Өмірқанова 1915 жылы Джунгал районындағы Дейқан колхозының баш қуғанды айлында туылған. Ал кичнесінен еле ырға ынақ, күй жанды олып өсет. 1931 жылы Мыскал Эткин айлындағы Сағыналы Өмірқанов менен баш қошот. Сағыналы қомызды чевер черткен адам болған. Мыскал анын таасирменен қомызды черткенде өздөштүрөт. Эки жаш айылчарбар телинде аргандай жумуштарды иштешет. Тилекке каршы көп узабай Сагыналы майданга кетип баатырларча курман болот. СССРдин эл артисти Эстебес Турсуналиев. Ошондо кыргыз элинин атактуу чоң балбар, чоң баатыры Кожомкул аксакал ушу сел жерет экен ушул айылда. Ошо Кожомкул аксакал олимпиадага Жумгалга биринчи жолу Кожомкул аксакал алып барат экен Мыскал эже. Андан жагып алып туруп нарынга барат экен. Нарындан анан Фрунзага келет экен. Ошондон баштап эле Фрунзада дагы Мыскал эженин өзүнүн аткаруусуна, ырчылыгына кызыгып ошондон баштап иштеп калат экен да. Мыскал алгач хордо, кийин өзүнчө ырчы катары калкалында ырдай баштайт. 1941 жылы ал кыргыз филармониясынын солисткасы болуп иштей баштайт. Анын аткаруучулук чеберчилиги жетилип, элдин сүйүктүү ырчысына айланат. Ошентип жүрүп отуруп, Мыскал эже атактуу, даңктуу, баардык нерсеге жетти. Кыргызстандын эл артисти болду, депутат болду, Кыргызстан Жогорку Советинин депутаты болду. Филармониянын солисткасы Нуржамал Тавалдиева. Ушул апамдын тилегинен би же тагдыр буйруду ушул филармонияга солистка болуп иштеп калдым. Ошол иштегенден баштап Мыскал эженин репертуарындагы ырларды аткарууга далалат кылдым. Бирок эми ал эженин аткаруусунчалык деңгээлге жеткире аткарыш өтө кыйын. Эженин ошондой деңгээлине жеткире аткара албасам дагы өзүмдүн болгон дараметиме жараша эженин ырларын дайыма сахнадан түшүрбөй ырдап жүрүүгө өзүм аракет кылып жүрөм. Анча мынча чымалар кыздардын баары эле ошол эжени сыймыктан ошого окшош. Филармониянын солисткасы Рая Деркенбаева. Мен жердеш болгонума ушунчалык ыраазымын. Командировкага барганда дагы ушул убакка чейин ошол кишинин үнүн, ошол кишинин элеси бизге чейинки, бизден кийинки курактагылардын баары тең эле айтып суктанып жүрөт да. Мыскал эже ошол жанагы комузундагы Кыргыз СССРнин эл артисти Эсенгул Жумабаев. Ырдыдагы, Овондудагы
шығылып бардығы бір төп келіштіріп бір жақшына қай бір ұрғаққа салып ұшы елге жеткірші да. Мен ойлайым ұшы бұл кіші ұшы жанағыл ішкі дүниесі дағы, қомыс серткені дағы, ұрдағаны, үні дағы ұшыл бардығы ұшыл ұр үшін жаралған кіші да. 58-ші ілі мен Мұскалежеге таңдалғаным Москвада 2-ші декада болды. 58-ші ілі. Ошында жанағы малы залда Қырғыздың бүт боз үйлері мені сақынаға. Ошында Мұскалеже елесегі мені шығы оған. Жанағы әмәлі алым қандап қырғанда анда елдің көптігін айтпаңыз. Ем ошында қалып айтқан кешеге 3 мүлек состы дезеділі болып. Ошында бүтін ел тұра қалтыр, қол шағып тұрдығы жалан Мұскалеже үйден айтып, өрін тоқтықмайынша, жанағы ашқарым тозға айрышын сосқанды. Ошында Сұлуақа чейін Мұскалеженің үйіні, Сұлуақа чейін мұры, Ағишінің ұсындай атқарған мұл емелері елдің құлағында. Мұскалежені күн түн айтып отырса да, айлап жылдап айтса да, бұл кішіге баға жеткісі келеді. Бұл кішінің қарапайымдылығы, адамгершіліктілігі, жалаңыл ұрчылығы емес, енелік мейірімі, елге қандай жаққандығы. Шұның бары біз көз алдығызға елестетті тұрады. Қырғыз елінде Мұскалеже бір мұскал болған бойдан өтіп кетті. Ағышының өнері, ағышының ұры, үні қылымға шейін сақталып жүреді. Айланып ұшам жем үшін, жен ажалға барам ел үшін. Атайын ұрдаба жүрегі, расыл кешерма мен үшін.